Қарағанды жұрты Масленица мерекесін тойлауда. Ежелден славян халқы осы мейраммен қыстың соңғайын шығарып салып, көктемнің шуақты күндерін қарсы алады. Ұлт пен ұлысқа бөлінбеген Қарағанды жұрты биыл да Масленица мерекесіне ерекше дайындалыпты. Әр жерден жиылған дастархандар түрлі тағамдарға толған. Соның ішінде құймақ мол. Жалпы бұл мереке апта бойы тойланады. Масленицаның соңғы күнінде жұрт бір-біріне кешірім сұрасады. Яғни мейрамда қонаққа барып жақынның көңілін сұрап дәм тату керек. Содан кейін христиандар ауыз бекітеді. Барша қазақстандықтарды мерекемен құттықтаймыз. Жақсылық, бақыт пен зор денсаулық тілейміз. Қазақстандықтарды Масленица мерекесімен құттықтаймын. Әлемдегі бар бақытты тілеймін. Көктем шуағындай көңіл күй тілеймін. Еліміз өркендей берсін.